Бүгін 500 отбасыға тегін азық-түлік таратылды. Бұл алматылық кәсіпкерлердің Рамазан айындағы қайырымдысы. Елдегі карантинге байланысты бұрынғыдай көпшілікке ауыз ашар беруге рұқсат жоқ. Сол себепті жомартжандар әлеуметтік маңызы бар тағам түрлерін бір қалтаға салып, үйді үйге жеткізді. Бүгін бас мүфти хазіретіміз өзі бұл марафонды ашып берді. Ары-арата міне біздің мешіттің имамдары, еріктілер жалғастыратын боламыз. Қайырымдылық шарасына үлес қосқан, атсалысқан барша біздің жаңа азаматтарға қайырымды біздің кісілерге алғысымызды айтамыз.